Бойшаң, келбеті келісті, тәртіпке бағынатын, сапты бұзбай жүре алатын сайдың серке тасында еріктелген жігіттер. Бүгін ұлттық ұланға қарасты құрметті қарауыл сарбаздары жөнінде айтамыз. Бұл құрам несімен ерекше және осындағы жауынгерлердің қатарына қосылу үшін қайтпек керек. Бізден біліңіз. Олар ұлттық ұланның айнасы. Құрметті қарауылға қарап көз тояды, сүйсінесің. Мемлекеттік дәрежедегі барлық іс-шарада осы жігіттер сап түзеп жүреді. Әскери шеру кезінде де байқап қаламыз. Шетелден меймандар ат арытып жатса да алдыңғы шептен көрінеді. Функции на эту роту возложены в основном... Бұл рота мінсіз болуы керек. Шенді шекпенділер қатысатын жиындарда сап түзейді. Оларға қарап, қазақ жауынгерлері қанда екенін өзгелері көру керек. Сол себепті рота сарбаздарына мол жауапкершілік жүктелген. Құрметті қарауылдың штаттық ротасы осыдан 5 жыл бұрын жасақталған. Бас қолбасшының пәрменімен іске асты. Оған дейін бұл қызметті 55-70 әскери бөлімшесінің жігіттері атқарып келді. Олар өздеріне жүктелген міндеттен бөлек мемлекеттік дәрежеде өтетін іс-шара кезінде сап түзеуге мәжбүр болған. Ал қазір елорда іргесіне ойысты. Сөйтіп, негізгі жұмыстармен айналысып жатыр. Ранее, когда она входила в штат рота... Біздің жауынгерлер штаттық бірінші рота құрамында болғанда құрметті қарауыл ретінде қызмет қылатын. Сосын өзге жауынгерлерге артылған міндетті қатар атқарып жүрді. Екі кеменің басын ұстаған суға кетеді дейді. Сарбаздар екі жаққа да бірдей үлгеріп жүрді, бірақ... Құрметті қарауылды тұрақты қылып жасақтау керек болды. Сөйтіп, арнайы штат бөлді. Сымдай тартылған жігіттерді іріктеп алды. Когда уже в 2015 году рота уже была штатной? 2015 жылы штаттық рота жасақталды. Содан бері өздеріне жүктелген міндетті абыроймен атқарып келеді. Сап түзеп, қаруды шебер қолдану кез келген жауынгердің қолынан келетін нәрсе болып көрінуі мүмкін. Шынтуайтында олай емес. Құрметті қарауылдың әр сарбазы аптасына 120 сағат тынбай дайындалады. Біркелкі қимылдап, сапта шатаспай жүру ұзақ жылдық тәжірибемен келеді. Құрметті қарауылға ілігу өте қиын. Мамандар бұл ғырамға тек бойшаң әрі келбеті келіскен жігіттерді ғана іріктеп алады. Сарбаздың бойы 175 сантиметрден кем болмау керек. Физикалық және психологиялық дайындығы жақса, тәртіпке бағынатын жігіт болуы тиіс. Морально-психологическом плане, еще на... стадии учебного пункта, когда они проходят, с ними проходят
очень серьезные беседы. Здесь особенно подключается. Құрметті қарауылда қызмет қылғысы келетін сарбаздарға бірнеше талап қойылады. Олардың психикалық жағдайына жіті мән береміз. Өйткені құрметті қарауыл президенттің жанында жүреді. Басқа елдің басшылары келгенде сап түзейді. Ондай лауазымдағы адамдардың мысы басады. Сондай кезде сынбауы керек. Происходит и физическая подготовка, морально-психологическая, которая позволяет спокойно, без напряжения выполнять эту почетную функцию. Әскер қатарына шақырылған жігіттердің көбі осы құрамда болғысы келеді. Бірақ сынақтан сүрінбей өтетіндері аз. После учебной строевой подготовки месяца я самый первый сюда нацелился. Бір ай қару менгердік, нысана көздеп үйрендік. Осыдан кейін құрметті қарауыл сапына алынғым келді. Барымды салдым, өйткені бұл құрам ұлттық ұланның элитасы саналады. Бұл жерге бару оңай шаруа емес. Оны жақсы білем, сонда да өзімді сынап көруге бекіндім. Физическая подготовка, естественно, здесь тоже очень хорошая. Она помогает прийти в себя. Сап түзеу ең оңай шаруа. Көбі осылай ойлайды. Бірақ арадан қыл өтпейтінде етіп тұру, бірден қимылдау, шалт қадам баспау. Екінің бірінің қолынан келетін шаруа емес. Ол үшін ұзақ уақыт дайындалу керек. Табандылықтан туға жет. Сосын олар тек сап түзеп жүрмейді. Олар қаруды жетік менгерген, көздегенін мүдірмей атып түретін мергендер. Қоян қолтық ұрыстың да шебері. Вообще у солдата каждодневный подъем рано утром в 6 часов, кроме воскресенья. Воскресенье – выходной день, мы поднимаемся. Біз таңғы 6-да тұрамыз. Тек жексенбі күні сәл кешіректе оянамыз. Ұйқыдан тұра салған бойда жаттығу жасаймыз. Алдымен үлкен стадионды бірнеше рет айналып жүгіреміз, кейін бұлшық еттерді шынықтырамыз. Бұл енді кез келген жауынгер орындауы тиіс міндет. Мы бегаем по стадиону, разминаем свои мышцы, разминаем тело различными упражнениями из подготовки по зарядке. Нық басқан қадам, қарудың құлағында ойнау, команданы сезіну. Құрметті қарауыл сарбаздарына қойылатын негізгі талаптар осы. Одан бөлек, бұл жігіттердің биге де екен болу тиіс. Әуенді де сезіне білулері керек. Қауіпті індет құрметті қарауылдың қызметіне де өзгеріс енгізді. Әскерге шақыру науқаны тамыз айының соңына дейін созылды. Сондықтан 55-73 әскери бөліміне шақырылған жігіттер әдеттегідей көктемде емес, жаздың бел ортасында ант қабылдады. Ол рәсім кезінде де сақтық шаралары мұқият сақталды. Жас сарбаздар маска тақты, арақашықтықты сақтады. Негізі Қарағандыдан келген кезде бізді карантинге байланысты, осына COVID-19-ға байланысты бізді бөлген жоқ. Одан кейін барып, бір ай өткеннен кейін присягада, әскери присягада сол кезде бөлді. Содан кейін бірақ мына балалармен танысып, әскери өмірге үйреніп кеттік. Жауынгерлердің жақындары ант қабылдау рәсімін бөлімге келіп көре алмады. Сақтық үшін осылай жасауға тура келді. Ата-аналар бұл рәсімді тек онлайн түрде тамашалады. Басында кететін кезде уайымдады әрине, бірақ енді әр еркек адамның ол отан алдындағы борышын өтеу, ол парыз деп ойлаймын. Сондықтан әрине, әкем мен ана уайымдайды, бірақ сонда да әскери өмір керек.
Құрметті қарауыл сарбаздары қолайсыз күн райына қарамастан дайындықты үзбейді. Олар үшін шыңдала беру керек. Оның жемісінде көріп жатыр. Өткен жылы Спасск мұнарасында ұлттық ұланға қарасты құрметті қарауыл мен әскери оркестр мұқым жұрттың көзіне түсті.